Армысыздар, Алтай арнасында жаңа Қазақстан, студияда мен Қарақат Жақсылыққызы. Бүгінгі хабарда үкіметтік емес ұйым қызмет жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Студиямызға келіп жайғасқан қонағымыз бар, таныс болыңыздар. Гүлжамал Бершімбекова, Жанана қоғамдық бірлестігінің төрайымы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан да тақырып төңірегінде туындаған сұрақтарыңыз болса, мархабат, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөмірлері экранда көрсетілген 52-24-49 студиямыздың телефон нөмірі, немесе 37-235-1034 WhatsApp нөміріне өз сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Тағыр мәрте қош келдіңіз деймін. Енді шақыртуымызды қабылдап, келгеніңізге ең алдымен алғысымызды білдіреміз. Өткен эфирде, өткен бағдарламада осы жанана қоғамдық бірлестігінің жалпы қалай жаңағы бастау алып жұмыс бастағанын, қалай ашылғанын айтып өткен болатынбыз, иә. Енді қазіргі таңда немен айналысып жатырсыздар? Осыған тоқталып өтсеңіздер, қандай жобалар іске асып жатыр биылғы жылы? Армысыздар, көзі қырағы көрермен, жанана қоғамдық бірлестігі әдеттегідей халықтың аз қамтылған әлеуметтік топтарымен айналысады, және сонымен қатар көп балалы отбасылармен жұмыс жүргізіп жатамыз. Қазіргі таңда кешенді түрде сол айтып өткен жеті бағыт бойынша жұмысымыз жүріп жатыр. Бірақ одан да бөлек, енді біз биылғы жылы ерекше жұмыс бастадық, ол енді сол отбасындағы балалармен жұмыс жасау және отбасы құндылықтарын дәріптеу. Сондықтан биылғы жылы бізде екі жоба жүзеге асырылуда. Біреуі ұлттық сана деп аталса, екіншісі балаларымыздың тәрбиесіне, бала тәрбиесіне байланысты екінші жобамыз тағы бар. Сондықтан қазіргі таңда біздің жанана қоғамдық бірлестігі штаттық режимде күндіз-түні сол жұмыстармен айналысып жатыр. Жақсы, тамаша. Енді әлеуметтік желіден де жұмыстарыңызды байқап жатамыз. Өте белсендістер, бұл жаңағы спорт саласы болсын, өнер саласы болсын, тіпті жаңағы тігін цехындағы балалардың жұмысында өзіміз көзбен көріп бағамызды беріп отырамыз, иә. Жалпы осыған байланысты қандай жұмыстар атқарылып жатыр, қандай көмектер, қандай қолдау көрсетіліп жатыр? Жалпы осы жаз мезгілінде балаларымыз енді жазғы демалысқа шығады, каникулға шығады ғой, бірақ дегенмен де жаңағы әлеуметтік желіден байқап жатсақ, сіздерге келіп еңбек етіп балалар жаңағы қандай да бір өнермен айналысып жатыр. Әрине, жаңа ғана айтып өткенде, ең бірінші бала тәрбиесінде, отбасындағы бала тәрбиесінде және сол балалардың ары қарай дамуына өз үлесімізді қосайық деп шештік. Сондықтан қазір бізде 15 жастан жоғары қыздарымыз бен балаларымыз біздің тігін цехында еңбек етіп жатыр, үйреніп өздерінің жаңағы алдағы өмірлеріне қажетті дүниелерді үйреніп жатыр. Ұлдарымыз болса, жаңа шаштараз курстарын үйреніп жатыр. Бұл белгілі бір жоба аясындағы ғана балалар, оны эфир барысында айта өтеміз. Ал ол жоба аясынан тыс біздің балаларымыз дәл қазіргі таңда осы бала тәрбиесінен бастау алатын отбасы құндылықтары бойынша біздің Маржан апайымыз бар, өзіміздің осы салт-дәстүрді жүргізіп отыратын, сол бағытта қазір жұмыс жүргізіліп жатыр. Ол енді бұл жұмыстың нәтижесін алдағы уақытта әлі көре жатарсыздар. Жалпы енді жаңағы байқап жатырмыз, жобалардың бірі жаңағы сіздерде болатын жаңағы кейін жүрек мың бала, иә. Ол сіздер жаңағы басты жоба, жаңағы балалардың бәрі атсалысып, тіпті жақында ғана осы біле білсек, осы кейін жүрек жобасы аясында балаларыңызбен Алматы қаласына да барып қайттыңыздар, иә. Осы барған іс сапар бойынша айтып өтсеңіз, иә. Бұл осы сапар балаларға не бере алды, нені үйрене алды балалар сапардан? Кең жүрек мың бала жобасы жалпы бұл Асар Умия республикалық қайырымдылық қорының жасап шығарған жобасы. Бұл жоба жалпы кең ауқымды бір ерекше жоба деп айтуға болады. Жылда екінші жыл, биыл екінші кезең өтті. Былтырғы жылы шығыс өңірінен 4 бала қатысқан болса, биылғы жылы біздің шығыс өңірінен 6 бала белсенділік танытып жоба қатысушысы атанды. Жалпы жоба республика бойынша қамтылған балалар, яғни бұл жерде сол Асар Умай қайырымдылық қорынан баспаналы болған және алдағы уақытта кезекте тұрған отбасы балалары, яғни бұл көп балалы отбасы балалары және аз қамтылған отбасы балаларынан құралған. Кең жүрек мың бала жобасы балалардың ең бірінші мынау жаңағы аз қамтылған отбасыда тәрбиеленіп жатқан балалар деді қой, сол балаларды өздерінің мынау үйреншікті жағдайдан алып шығу, яғни тұңғиықтан алып шығу
бірінші кезекте балаларды жан-жақтылыққа тәрбиелеу, балаларға алдағы өмірге деген бір қадам алға басуға үйрету, жалпы білімге, тәрбиеге, жау жүректікке бәріне үйрететін балаларды жан-жақты ашатын жоба деп айтсам қателеспеймін. Осы жоба аясында біз Алматы қаласында жылда Маралсай деген әдемі таудың беткейінде республикалық жаңа ұрпақ деген көшбасшыларды дайындайтын команда жұмыс жасайды. Биыл да сол команда балалармен жұмыс жасады. Яғни жан-жақтан республика бойынша жиналған 70 бала қатысушы болды. Балалар онда демалуға барған жоқ. Таңертең 8-ден жаңағы таңғы жаттығудан басталады. Сосын жаңа ұрпақ командасы барлық келген балаларды топ-топқа бөліп, топ-топпен жұмыс тренингтік жұмыстар басталады. Түске дейін, түскі тамақтарын ішіп алғаннан кейін, түстен кейін практикалық жұмыстар жүргізіліп отырды. Осылай балаларымыз 5 күнде түрлі жаңағы өздерінің ішіндегі тұйықталып қалған жаңағы негативный деп айтамыз ғой, теріс іс-әрекеттерін бәрінен арылып, жалпы жаңа өмірге аяқ басып келді десем, қателеспеймін. Сондықтан сол жерден енді біз жеті күндік лагерден жер-жерге оралғаннан кейін, бізде 2 айлық практикалық тапсырмамен оралдық. Жақсы, тамаша. Енді балалардың жаңағы көз қарасы өзгеріп, бір көздері ашылғандай болған шығар, иә? Әрине. Енді осы тұрғыда жаңағы жастарға да келетін болсақ, иә, енді өзіңіз жаңағы балалармен жұмыс істеп жатырсыз, жаңағы балалармен бірге осы бір Алматыға сапарға бірге барып келдіңіздер, жанында болып. Жалпы балалардың тарапынан өзіңіздің пікіріңізді қалай айта аласыз? Қазіргі жастар жаңағы мінезі жағынан қандай, жаңағы бәсекеге қабілетті жастар деп айта аласыз ба? Өйткені жаңағы қазір заман дамыған сайын балалар да өзгеріп жатыр. Күннен күнге жаңа технология шықса да жаңағы сол технологияны балалар тілін тез тауып, тез меңгеріп жатыр деген сияқты. Енді барлығы осы жоба аясында мен айтар едім, ерім дейтін ел болмаса, елім дейтін ер қайдан болар дей. Асарумай қайырымдылық қорының дәл осы кең жүрек мың бала жобасы осыған бізге жол бастап бергенде, себебі бұны ұйымдастырушылардың өзі өздерінің жеке басының мүддесін ғана ойламай, халықтың мүддесін алға қойып отырған ер азаматтар. Сондықтан біздің бұл жоба бойынша қатысып жүрген қатысушы балаларымыз мынау еліміздің жаңағы ата бабамыздың қанымен келген, кейін байтақ жерімізді ертең өздерінің білімдерімен, білікпен емес, білімдерімен, жан-жақтылығымен жаңағы қорғап қалатын ер азаматтарды тәрбиелеу және біздің ұлттық құндылықтарымызды соның ішінде сақтап қалу, оны дәріптеу болып есептеледі. Сондықтан жаңағы айтып өткен 2 айлық біздің практикалық жұмысымызда дәл осы айтылған мәселеге бағытталған. Ең бірінші жаңағы балаларымыз рухани даму үшін біз практиканың бірінші күнін Халифа Алтай мешінен бастадық. Яғни бір жұма бойы рухани жаңғыру деген қазір бағдарламалар шығып жатыр ғой, дегенмен де ол аздық қылады. Сондықтан да біз балаларымызды ең бірінші руханияттан тәрбиелеуді бастап, қыздарымыздың жаңағы бойына ізеттілікті, инабаттылықты үйрету үшін ең бірінші апталықты біз осы Халифа Алтай мешітінен бастадық. Бір апта Халифа Алтай мешітінде өтсе, қазір енді екінші апта басталды. Екінші апталық жұмыста қыздарымыз кондитерлік өнімдер шығаратын Милана Кейкс цехында жұмыс жасап жатыр. Ал ұлдарымыз болса жол жүру ережесін білу үшін, үйрену үшін дәл қазіргі таңда балаларымызда практикалық жұмыста. Әр практикалық жұмыстың өзінің жаңағы тәрбиелік мәні зор. Содан кейін әр аптаның жұма күндері балаларымыз қайырымдылық жасау
сабақтарында өт отырат, және сон арқылы практикалық жұмысты да жасап отырат. Сондықтан әлі алда 2 ай бойы балаларымыз жаңағы өздерінің бойындағы қорқыныш сезімдерін жеңу мақсатында әлі кофе құйды үйренеді, және жаңағы даяшы қызметінде жасайды. Одан кейін қыздарымыз әсемділікті, әдемілікті қыздарымызға тән болғаннан кейін жаңағы гүл орау, флористика деп айтаймыз. Сол жағында үйренетін болады. Жалпы түрлі жан-жақты мамандықтарды үйренетін болады. Енді мына цифрлық заман дейміз ғой қазір енді. Барлығы дамыған заманда балаларымыз бүкіл мамандықты меңгеріп шығуы мүмкін емес, бірақ соның өзінде мынау заманауи дағдыларды меңгеретін болады. Сол жағынан да үлкен керемет тәрбиелік мәні зор жұмыстар атқарылып жатыр. Балалар тез үйренеді. Балалар тез үйренеді. Сондықтан қазір балалармен керемет деген жаңағы үлкен жұмыстық тәжірибесі бар мамандар жұмыс жасап жатыр. Сондықтан алдағы уақытта біздің Шығыс Қазақстан облысының 6 бала көш басшы болу әбден мүмкін. Жақсы, тамаша. Енді өздеріңізден, жаңағы жұмыстарыңыздан, әрбір жасаған істеріңізден көріп отырамыз, ол жаңағы отбасыларына жәрдемдесу, ол жаңағы анасы болсын, әкесі болсын, жаңағы баспанамен қамтамасыз етіп жатырсыздар, сонымен қатар жаңағы баспанадан да бөлек үйдегі қарапайым жаңағы күнделікті қолданатын тұрмыстық заттармен де көмектесіп жатырсыздар. Жалпы өзіңіз жоғарыда айтып өткендей, тәрбие жағына да ойыссақ, жалпы тәрбиедегі жаңағы балалармен қалай қарым-қатынастасыздар? Жалпы отбасындағы отбасыны сүю, қамқор болу, отанды сүюге балаларды қалай үйретіп жатырсыздар? Жалпы рухани дамудың бірден бір жолы бұл отбасындағы құндылықтар. Яғни әр отбасында ең бірінші отбасы құндылықтарының өзі махаббат, сүйіспеншілік, бір-біріне деген құрмет, сонда осындай әдемі ұғымдармен бастау алса, жалпы балалардың отбасындағы құндылықтарды сақтай отырып тәрбиеленген балалар мүлдем бөлекше, ерекше болып өседі. Сондықтан ең бірінші біздің байлығымыз осы отбасындағы балалардың тәрбиесіне үлкен мән беру. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді. Сондықтан отбасындағы ана мен әкеден бастау алатын тәрбиеге аса мән беру керек сияқты. Сол кезде ғана барып біз балаларымыздың жүрегіне мейірімділікті, жаңа отанға деген, елге деген сүйіспеншілікті сол кезден бастап орната аламыз. Одан кейін жаңа бала бақша деп айтамыз, сосын жаңағы мектеп қабырғасы деп айтамыз. Дегенмен де осы балалардың бойындағы барлық адам баласының бойына тән қасиеттің барлығын ол отбасынан алады. Сондықтан да мен эфир басында айтып кеттім, біз отбасы құндылықтарын дәріптеу мақсатында сол отбасында тәрбиеленген балдар ертең біздің еліміздің болашағы, еліміздің діңгегін ұстайтын, тәуелсіз еліміздің діңгегін ұстайтын балалар болғандықтан бізде жаңағы отбасын бақыт мекенім деген жобаны қолға алдық. Осы жоба аясында түрлі жаңағы психолог мамандар, қазір психосоматика деп жатамыз, оның өзі үлкен бір үлес қосатын сияқты. Сондықтан қазір біз отбасындағы аналармен де әкелермен де бірге түрлі тренингтік жұмыстар атқарып жатырмыз. Сондықтан жаңағы отбасында мемлекетіміздің жалпы қалаушының өзі отбасы ғой, сол отбасыдан тәрбиеленетін балаларымызға дұрыс жол көрсету мақсатында. Егер отбасында түсіністік болмаса, балалар ертең ол өзінің алдағы өмірінде де оны бір өзіне қарама қайшы жаңағы дағды ретінде қалыптастырып алады. Сондықтан балаларымыздың бойына мұндай жаңағы түрлі дағдыларды қалыптастыру үшін аналарымыз бен әкелеріміз басты рөл атқарады. Жақсы, тамаша, өте дұрыс айтасыз. Енді бірақ дегенмен де қоғамда көптеген пікірлер жүріп жатыр, яғни жаңағы бала тәрбиесіне қатысты.
Өйткені баланы туған кезде жаңағы әйел адам босанып дүниеге келеді, одан кейін жаңағы баланы жеткізіп өсіріп жаңағы әйел адамның жұмысы. Бірақ дегенменде жаңағы әкелеріміз көп жағдайда шетке қалып қойып жатады, жаңағы бала тәрбиесінен тыс қалып қойып жатады. Енді сіздің пікіріңізше жаңағы қазіргі таңда қоғамда осы бір бала тәрбиесіне айналысып жүрген әкелеріміз бар ма? Өйткені өзімізде қарап отырсақ, көп жағдайда жаңағы баланың жанында аналар ғана жүреді. Тәрбиеде, үйде болсын, түзде болсын, жаңағы баланың жанында ана ғана болады. Енді отбасы құндылықтарының тағы бірі осы жерде айта кету керек жауапкершілік. Бұл ата-ананың екі жақтан да жауапкершілігінің өздеріне алған жауапкершілік деп есептеймін. Бірақ дәл қазіргі таңда аналарымыздың мойнына көп жүк жүктелген сияқты. Ең бірінші жағы баланы дүниеге әкелу, оны тәрбиелеу, оны ары қарай өсіріп жеткізу деген сияқты. Қазір мынау экономикалық жағдайға байланысты біздің аналарымыз күндіз-түні еңбек етеді, көбінде бала тәрбиесіне уақыттары болмай жатады. Вот осы кезде біздің әкелеріміз де үлкен рөл атқаруы тиіс деп ойлаймын. Сондықтан да біз әкелеріміздің арасында көп деген сайыстар ұйымдастырып отырамыз осы отбасы тәрбиесіне байланысты. Мен қазір біздің осы шығыс өңірінде бала тәрбиесіне үлкен мән беріп отырған, өз үлесін анадан артық беріп отырған әкелерді айта аламын. Мысалы үшін ол Күршім ауданында. Күршім ауданында бізде Оралбек деген әкеміз бар, батыр әке. Балалардың анасы кішкентай кезінен бастап дүние салған, төрт баланы бірдей жалғыз әке өз тәрбиелеп отыр. Балаларының тәрбиесіне үлкен мән берген сол отбасының ең үлкен қызы қазір бізде жоба қатысушысы Бағлан деген. Енді ол қыздың жаңағы биязы мінезілігіне, тәрбиелігіне, жасаған жұмысын тыңғылықты істеуіне қызығып та қызғана да қарай алас. Бұның барлығы сол әкенің тәрбиесі деп ойлаймын. Сондықтан үлгі болар бізде әкелер баршылық. Оны біз өзіміздің жаңағы жұмыс барысында да көріп жатамыз. Бірақ дегенмен де осы отбасындағы теңдікті сақтап қалу үшін, отбасындағы жаңағы береке бірлікті сақтап қалу үшін біздің әкелерімізге де атсалысу керек сияқты. Осы эфирді пайдалана отырып жалпы әкелерімізге құлақ қағыс, алтын сырға. Баланы өмірге әкелу ғана емес, оны жеткізіп, ары қарай дұрыс тәрбие беру, ол ата-ананың екеуіне де бірдей бөлініп берілген үлесі. Сондықтан осы үлестен құр қалмаңыздар деп айтар едім. Жақсы, рахмет. Енді бізде сізбен қосыламыз, өйткені әр қашанда жаңағы бала дүниеге келгеннен кейін ол балаға екі жақтан да екі жаңағы атасы, жаңағы әкесі де анасы да жауапты болады. Жаңағы жауапты болғаннан кейін бұл баланың жақсы бір жетістікке жету жолында мықты бір азамат болып ер жету үшін әрине бұл әкесінің де анасының да махаббаты керек болады, иә. Енді тәрбие жағына да келсек, иә, енді сіздер барынша жаңағы қазақи тәрбиені басты назарға аласыздар, иә. Бірақ дегенменде қазіргі таңда заман дамып келе жатыр. Заман дамыған сайын жаңағы жастар да өзгеріп келеді, көзқарастар өзгеріп келеді. Өйткені қазіргі жаңағы отау құрып жатқан, отбасы болып жатқан көптеген жастарымыз болып жатыр, иә. Бірақ енді осы тұрғыда өзіңіздің пікіріңізді айтып өтсеңіз, жаңағы рухы мықты жастарымызды, балаларымызды тәрбиелеу үшін нені біліп, нені ескеруіміз қажет? Жастарға, жаңағы жас отбасыларға айтып өтсеңіз. Жас отбасыларға айтарым, енді біз кезінде атамыз бен әжеміздің тәрбиесін көріп өстік. Әжелеріміз бесікке бөліп, бесіктен бастау алған тәрбие әлі күнге дейін жалғасып келеді. Ол бір жаңағы өте мағыналы, маңызды. Былай қарап тұрсаңыз, әлде айтып отырып, бесік тербеткен жай бір жұмыс уақытын қысқарту деп айтамыз ба, сондай сияқты көрінеді, ал оның түбінде үлкен мағына жатыр. Сондықтан қазіргі жастарымыз дайынға үйренген. Барлық нәрсе, жаңағы жұмысыңыз болса, табысыңыз болса, сізді балаға беске де бөлудің қажеті жоқ. Өзі пультті бассасаңыз, заманауи бесіктер бар қазір, иә. Заманауи түрлі-түрлі бесіктер де бар. Заманауи жаңағы пультті бассасаңыз, әженің даусы жазылған әндеріміз де бар.
бұның барлығы енді заман ағыны менен келе жатқан дүниелер. Дегенмен де біз жаңағы ұлттық құндылыққа қайта келгім келіп тұр. Ұлттық құндылықтарымыздан жұрдай рухта тәрбиеленген балаларымыз ертең еліміздің болашағын ойлап жыртысын жыртады деп айту өте қиын. Оны жаңағы мемлекет қайраткері Мұстафа Шоқай атамыз айтып кеткен. Сондықтан елдігіміздің жаңағы еліміздің ел боп ұлт боп қалыптасуына бесіктегі баладан бастап тәрбие беруіміз керек сияқты. Оның өзі үлкен рухты азамат. Мысалы үшін айта кететін болсақ, елін, жерін сүйетін жаңағы түрлі соған қатысты бағдарламалар жасалып шығарылып жатыр, бірақ оның барлығы қазіргі таңда бір оң нәтиже беріп жатыр деп айта алмаймын. Себебі біздің жаңағы ертең болашақ елімізді тапсырып кететін ұрпақты біз жаңағы рухты ұрпақ етіп тәрбиелеу үшін ең бірінші ана сүтімен берілген ана тілімізді ұрпақтан ұрпаққа ешқандай мүлтіксіз, қалтықсыз жеткізуіміз қажет. Және сол ана тілінен бастау алады. Ана тілінен бастау алған жаңағы ана тіліңді дәріптеп жүрген бала, мысалы үшін ертең біздің ұлттық құндылықтарымызды дәріптей алады, біздің салт дәстүрімізді білетін болады, қазақша ойлайды, санасының бәрі қазақша болады. Сол кезде ғана біз кейін байтақ жерімізді, ата бабаларымыздың бізге аманат етіп қалдырып кеткен жерімізді тәрбиелейтін, жаңағы соны сақтап қалатын рухты ұрпақ өсіре аламыз деп айтамын. Оның барлығы сол жаңа отбасыдан басталады. Отбасыдан басталады. Сондықтан рухы мықты азаматтар тәрбиелеу үшін бесіктен бастау керек сияқты. Иә, өте дұрыс айтасыз, сізбен келісемін. Өйткені қазіргі таңда тіпті көптеген аналарымыз жаңағы балаларын емізбейді. Иә, ол яғни жаңағы ана сүтін бермей жаңағы дүкенде бар түрлі жаңағы ұнтақтағы сүттерді балаларға беріп жатады. Иә, содан кейін жаңағы баланың денсаулығына да өздерінің бір кері әсерін тигізіп жаңағы баланың иммунитеті төмендеп кетті деген сияқты жаңағы сөздер жүріп жатады. Жалпы енді өзіңіз де айтып өттіңіз, жаңағы ата әженің қолында болдық, ата әженің қолында тәрбиелендік деп. Иә, бірақ көптеген жастар қазіргі таңда сол бір ата әжеге баланы беріп қоюға қарсы. Енді бірақ өзіңіздің ойыңызды білсек, жалпы ата әжеге баланы тәрбиелеуге беріп қою дұрыс па? Өзіңіз қалай ойлайсыз? Ең біріншіден жаңағы ата аналар, қазіргі заманауи ата аналар ең біріншіден жұмысты, табысты, өздерінің карьерасын бірінші орынға қойған сияқты дайын нәрсе деп жаңа да айтып өттік. Дегенмен де бала тәрбиесіне көненің көзін көрген ата әжелеріміз араласқаны дұрыс сияқты. Себебі дәл қазір байқап қарасаңыз бесіктің әлдейін айта алмайтын аналар көбейді. Сосын жаңағы немерелеріне ертек айтатын әжелер мен аталардың жоғалып бара жатқаны өте қынжылтады. Негізі қазір мен өзім әлі немерем жоқ. Егер де мен Алла қалап немерем болып жатса, міндетті түрде өзімнің осы уақытқа дейін жинаған тәжірибемді, әжемнен, анамнан алған үлгі өнегемді мен немереме барынша беруге тырысам. Ол енді сіз бұрынғы өткен заманды қайта әкелу емес, оны заманауи түрде де жеткізуге болады. Сондықтан мен ата әженің қолында бірге тәрбиеленген балаларды құптаймын. Себебі ол кісілердің берері өте көп. Ол кісілердің әрбір айтқан сөзінде көп деген мағына жатыр, береке бар. Соның барлығын мен кейде үлкен әже апалардың қасында отырған кезде сөздерін айтқан ақылдарын өзімнің қойын дәптеріме өзімнің түртіп те отыратын кездерім болады. Және ол алдағы уақытта менің алдымнан шығады азық болып өзіме. Сондықтан жас ата-аналарға айтарым, барынша ата әжелеріңіз болса, енелеріңіз болса, сол кісілерден балаларыңыздың жаңағы санасына сіңіретін екі-үш ауыз жақсы сөз болса да алып қалыңыздар деп айтар едім.
Жақсы, рахмет. Енді қазақи отбасындағы ер бала мен қыз баланың тәрбиесіне келетін болсақ, өйткені жаңағы біз қазақи отбасында өзімізде тәрбиеленген соң, жаңағы қыз баласын жаңағы қырық үйден тыйым деп жаңағы әкеміз үйретіп жатады, ұл баласын ер жігерлі, мықты болуға, жаңағы салмақты болуға үйретіп жатады. Жалпы өзіңіз осы бір жаңағы қазақи отбасындағы қыз бала мен ұл бала тәрбиесіне тоқталып өтсеңіз. Әрине, біздің ата-бабаларымыздан келе жатқан сол кездегі тәжірибелерде қарасаңыз, қыздарды бөтен үйде қондырмаған, ұлын бөтен үйден тамақтандырмаған. Осының өзінде үлкен тәрбиелік мән жатыр, егер біле білген адам ойланып қараса, қызды қырық үйден тыю дегеннің өзі қыздарымыз жаңағы белгілі бір уақытта үйдің шаруасымен айналысып, одан кейін барып жаңағы ана тәрбиесі бар, мектептегі тәрбие бар, биязы сөйле, бұл қыздарымыздың жүрісінен ақ білуге болады екен, қандай тәрбие алған, сөйлемей тұрып жүрісінен білуге болады екен отбасындағы тәрбие. Енді қыздарымыздың тәрбиесімен жаңағы аналарымыз айналысу керек сияқты. Қазір енді көп деген мысал үшін тұрпай әрекеттерге барып жатады. Оның өзі мынау еліктеушіліктен басталады. Ал ұлдарымызды қалай бұрын тәрбиелеген? Ұлдарымыз қыздарымыздың шашының сыңғырлаған шолпысынан үйге кіріп келетқанын байқап, етегі жеңдерін жиып, жинақы болып отырған екен. Және қызға әр қашанда төрден орын берген. Негізі жаңағы отбасындағы мәдениетке де байланысты деп ойлаймын. Мәдениеттің дамуы сол отбасынан басталады ғой. Қыздарды ең бірінші сыйлау керек, төрге отырғызу керек. Жаңағы қыз отырған жерде тұрпайы әңгімелер айтылмау керек отбасында. Және ең бірінші қыз ұлтымыздың болашағы, ертеңгі ұрпақты тәрбиелеуші болғаннан кейін қызымыздың санасына, сезіміне, жаңағы жүрісінен, сөйлеу мәнерінен бастап, кішкентайынан бастап әжелеріміздің ақыл, ой, парасатын барлығын сіңіріп отыруымыз керек. Ол ертең бойжеткеннен кейін ғана барып, мектепті бітірген кезде барып қана қазақша киіндіріп, қазақша сырға салып, жаңағы ұзату ғана емес, қыздарымызды сол кішкентай кезінен бастап еңбекке баулып, тәрбиеге баулып, қалай сөйлеу керек екен, қалай өзін ортада ұстай білу керек екен, сол ананың тәрбиесі деп ойлаймын кезінде. Ал ұлдарымыз мысалы үшін көбінде қазір біздің ұлдарымыздың да жаңағы бос уақыттары өте көп. Бос уақыттарын немен айналысатынын білмей, көбінде әлеуметтік желілерде отырып неше түрлі қылықты шығарып жататын да ұлдарымыз жеткілікті. Әсіресе мынау жаңағы артық әдеттерге көп беріліп жататын да бізде ұлдарымыз бар. Яғни ол туралы да қазір біздің мемлекет тарапынан да көп деген заңдар шығарылып, заңдарға қол қойылып жатыр. Әсіресе мынау вейп деген сияқты ұлдарымыздың тәрбиесінде ертең ондай ұлдарымыз болашаққа қандай саналы, салиқалы ұрпаға келе алады? Осы жағын ең басты жаңағы мақсат етіп алдымызға қою керек сияқтымыз. Сол үшін де біздің мемлекет тарапынан көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Белгілі бір қоғам қайраткерлері де осыған атсалысып жатыр. Бұның барлығы біздің осы қыздарымыз бен ұлдарымыздың тәрбиесін жақсы жолға қойып, ертең жаңағы білімді, саналы, салихалы, ешқандай жаңағы дені сау ұрпақ әкелу үшін жасалып жатқан жұмыстар деп білемін. Негізі қыз бен ұлдың тәрбиесі ең басы айтып өткендей жаңағы ананың құрсағынан басталып, бала жаңағы балабақшаға барғанға дейінгі фундаменттің бәрі отбасынан құрылып құйылу керек сияқты. Одан кейін біздің мынау балабақшада осы ұлттық құндылықтарымызды дәріптейтін сабақтарды да енгізіп, көбірек жаңағы тек қана картинка түрінде, сурет түрінде емес, тәжірибе түрінде жаңағы әжелерімізді, аналарымызды шақырып, сол жерден тәрбие беруіміз керек сияқты. Ол ертең ана жаңағы балаларымыз біздің ұлттық салт дәстүрімізді сақтайды деп шапан кигізіп, қолына домбыра ұстатып қойғанмен, қыздарымыздың ұзатқанда ғана қазақша киіндіріп, құлағына шолпы, сырға тағып қоюмен шектелмеу керек деп ойлаймын.
Жақсы, тамаша. Енді жаңағы махаббатқа да келетін болсақ, жалпы өткені отбасындағы ең алдымен жаңағы махаббат, енді бұрындағы балалармен саластырып, жаңағы қазіргі жастардың балалармен саластыратын болсақ, ата-аналары балаларына махаббаттарын тым жаңағы көп беріп қоятын сияқты. Ол өткені жаңағы қоғамдық орындарда да барған кезде өзіміз байқап жатамыз, балалары еркелеп, жылап, жаңағы қарапайым айтқан сөздеріне көнбей жатады. Жалпы осы бір жаңағы балаларымызға беретін махаббатың шегі бар ма? Осыған тоқталып өтсеңіз. Ең біріншіден, мен айтар едім, отбасындағы жаңағы балалардың еркелеп өсуі бұл шектен тыс берілетін махаббат деп ойлаймын. Себебі қазір бұрын кәдімгі қазіргі кезде болып жатқан, мысалды айтайын, бұрын біз қалай үйден тәрбие алдық, мектепте де сол тәрбиені пайдаландық. Мектептегі ұстаздарымызды көрсек, біз кәдімгідей тығылып деген сияқты. Ол да бір сыйлау, құрметке жатады ғой. Ал қазір осы шектен тыс отбасындағы еркеліктің нәтижесін көріп жатырмыз. Балалар мектептегі мұғалімдерді сыйлаудан қалып барады. Өздерінің алғашқы білім беретін ұстаздарын, өздерінің өмірге ең бірінші жаңа табалдырығын аттатып, үлкен өмірге жолға аттандыратын өздерінің ұстаздарын да сыйламай жатады. Бұның барлығы менің ойымша осы отбасындағы берілетін шектен тыс махаббаттың нәтижесі деп ойлаймын. Әрине, балаға махаббатты беру керек, махаббатты да беру керек, сыйластықты да көрсете білу керек. Балаға жаңағы жасаған еңбегі үшін баланы марапаттау да керек. Ең бірінші баланы еңбекке баулу керек, ол бала жұмыс еңбектенсін кішкентай кезінен бастап. Содан кейін сол еңбектің жаңағы марапаты ретінде жақсы-жақсы марапаттар әперіңіз. Керек десеңіз жаңа қазіргі үлкен неде жүрген жаңа ұялы телефондарымыз да бар, айфондарымыз бар, оны беріңіз, бірақ оның барлығында балаларға шектеу болу керек. Белгілі сол тәлім-тәрбиенің арқасында мүлдем баланы шектеп қоюға да болмайды. Оның барлығы қазір біздің заман ағысындағы заманауи деп айтайықшы, заманауи дүниеге келген балаларымыз оны көтер алмайтындар да болады. Сол себептен балаларды шектеу, балаларға бірінші сіз тәрбиеде балаларға жазықтық кеңдікті беріп қойыңыз. Бірақ сол жерден де тақымын тартып отыратын әкелеріміз бен аналарымызда осы жерде ең үлкен үлес қосу керек деп ойлаймын. Жақсы, тамаша. Енді жаңағы аналарымызға да тоқталсақ, қазіргі таңда осы бір жаңағы аналар тарапынан қандай мәселелер көтеріліп жатыр? Қандай мәселелер жаңағы қоғамда жаңағы аналар тарапынан өршіп тұр? Осыған тоқталып өтсеңіз. Енді қай кезде қашанда да мен айтам, ол ең бірінші баспана мәселесі болса, енді біз қазір қайырымдылық қоры арқылы да бірнеше жаңағы мемлекеттік бағдарламаларға сүйене отырып алып жатқан отбасылар баспаналы болып жатыр. Өзімізде қазір өте көп деген жұмыстар атқарып жатырмыз. 17-ші баспананы табыстадық. Қазір енді жоба аясында осын жобадан тыс болсын, осы қайырымдылық қоры арқылы да қалыс қалып жатқан жоқ. Жалпы облыс аумағымен қазір жұмыс жасап жатырмыз. Күні кеше ғана Қазақстан Республикасы Сенатының депутаттары келді. Ол өзіміздің жаңағы шығысымыздың үкілеген үмітін арқалаған халық қалаулылары. Ол кісілермен үлкен жиын өтті. Сол жиында мен нақты мәселені көтердім. Себебі қазір осы екі мәселе аналарға арналып жасалғанмен жұмыс жүзінде ол жүріп жатқан жоқ, ешқандай тиімді болып жатқан жоқ. Сондықтан екі мәселені көтердім. Ең бірінші ол жаңағы кезекке тұрған аналарымыздың кезегі жеткенше субсидиялау бағдарламасы мемлекет тарапынан 50-50. Осы бағдарлама біздің шығыс өңірінде, жалпы шығыс өңірінде емес, бұл бағдарлама Қазақстан бойынша дұрыс жүргізіліп жатқан жоқ. Тиімсіз бағдарлама деп айтатын едім. Себебі неге десеңіз, қазір енді көп балалы, 6-7 балалы отбасыларды пәтер иелері әрең дегенде пәтерге жалдауға беріп отырса, олар жаңағы ертең 50-50 бағдарламасы бойынша келісім шартқа қол қоюлары екіталай. Келіспей жатады, себебі салық төлеу жағы деп айтады, жалпы үрей бар жаңағы пәтер иелерінде. Сондықтан да бұл бағдарлама бізде шығыста
мүлдем жұмыс жасап тұрған жоқ дәл қазіргі таңда. Осыны бірігіп бірлесе отырып, шешу жолдарын, тиімді тетіктерін табу мақсатында мен кеше Бухтыгытов мырзамен бірге отырып, осыны шешу жолдарын қарастырдық. Алдағы уақытта, Алла қаласа, осы шығыс өңіріндегі осы бағдарламаны жүзеге асыруына үлкен атсалысатын боламыз. Екінші мәселе, отбасы банктегі бақытты отбасы бағдарлама. Бұл мәселе енді бізде біраз көтерілді, талқыланды, дегенмен де әлі шешімін таппай жатыр. Себебі көпбалалы отбасыларға арналып жасалған бағдарлама болғаннан кейін, бұл жерде табыс көзін растау керек, сіздің несие тарихыңыз дұрыс болу керек. Ал қазіргі таңда мен көпбалалы отбасылардың, кезекке тұрған отбасылардың 70%-ның бұл бағдарламаға мүлдем жаңағы сай келмейтінін айтар едім. Сондықтан да осы бағдарламамды бір ретке келтіріп берсе, аналарымыз бір шама өздерінің жаңағы әлеуметтік жағдайларында түзеп алушы еді. Ал қалған ұсақ-түйек әлеуметтік мәселелердің барлығын жергілікті жаңағы органдармен бірлесе отырып, қазіргі таңда шешіп жатырмыз. Оған енді өзіміздің жасап жатқан жұмыстарымызда нақты жаңағы мүмкіндік бере алады. Жақсы, тамаша. Енді осы ретте жаңағы сіздер тек қана Өскеменде ғана емес, жалпы Шығыс Қазақстан облысының барлық аудандарында аймақтармен қатар жұмыс істейсіздер. Солындағы жаңағы аудандарға да тоқталып өтсеңіз, ол жақта жұмыстар қалай жүргізіліп жатыр? Енді қазір бізде Күршім ауданы қосылды. Күршім, Самар, Риддер қалаларында өзіміз кешенді қандай жұмыс бастасақ, барлық аудандарға да таратып отырмыз. Қазіргі таңда Күршімменен Самарда бізде тек қана WhatsApp чаттар арқылы жұмыс жасадамыз. Егер қажет болып жатқан жағдайда, біз өзіміздің жаңағы жұмыс тобымызбен бірге шығып барып, көмек қолдарын созып жатқан кездерімізде бар. Дәл қазіргі таңда бірнеше жобалар іске қолға алынды. Осы жобалар аясында, Алла қаласа, Самарда да, Күршімде де қоғамдық бірлестіктің жаңағы жанашырлары бізбен бірге жұмыс жасайтын аналарымыз табылып жатыр. Алдағы уақытта үлкен көптеген жақсы қуанышты хабарлармен өздеріңізбен бөлісе жатармыз. Енді Риддер қаласында мен өзім көп барып тұрамын. Ол жерге жұмыс сапармен де, іс сапармен де аналарға қажетті көмектер қажет болған кезде де әкімдіктермен де өте тығыз байланыстамыз. Өте үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Дәл қазіргі таңда осы Жанана қоғамдық бірлестігіне бөлініп берген ғимаратта жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алла қаласа, ол жұмыстарды алда өз нәтижесін береді. Жақсы, тамаша. Енді алдағы эфирде жаңағы бір жаңа жобаның басталуы жайында айтып өткенсе, ол жаңағы Шығыс Қазақстан облысындағы туристік саланы дамыту, ол жаңағы кигіз үй құру барысы бойынша, иә, осы бір жобаға тоқталып өтсеңіз, іске асты ма бұл жоба? Иә, бұл жоба әлі іске асу жолында. Әрине, бұл енді біздің шығысымыз өте табиғатымен де керемет, пайдалы жаңағы адам баласына пайдалы, денсаулыққа да пайдалы жағына неше түрлі өте керемет табиғатымыз бар. Сондықтан осы табиғат аясында туризмді дамыту мақсатында біз өзіміздің киіз үйлерімізді ұсынған болатынбыз. Жоба мақұлданды. Қазіргі таңда екінші жаңа жүйесіне келіп тоқталдық. Себебі біздің туристеріміз жан жақтан келетін болғаннан кейін балаларымызды ағылшын тіліне, қытай тіліне, орыс тілін жетік меңгеруге, өзіміздің қазақтың салт дәстүрлерін жетік меңгеріп оқытып жатырмыз. Балаларымыз дайын болған кезде облыс әкімдігіне, өзіміздің жаңағы жұмыспен қамту орталықтарына барып хабарды беріп, содан ары қарай бұл жұмысты кешенді түрде жалғастырамыз. Бұл бір екі ғана киіз үйдің маңайындағы әңгіме емес. Бұл жоба үлкен бір осы шығыстағы жаңағы атына заты сай аналардың жобасы болғаны кейін атына заты сай болатын үлкен жоба болмақшы. Сондықтан қазіргі таңда енді әр этап дейміз, жүйелі түрде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жақсы, тамаша. Енді сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Енді осы жобаларыңыз аман есен жаңағы өзінің бастауын алып, Шығыс Қазақстан облысындағы бір жақсы бір көрсеткіштерді көрсете берсін деп тілек ниетімізді білдіргіміз келеді. Енді уақыт бізде шектеулі екен, енді біраз жаңағы соңына жетіп қалыпты. Жалпы ағымдағы жылы, биылғы жылы тағы да бір жоспарларыңызға тоқталып өтсеңіздер.
Ағымдағы жоспарларымыздың ең бастысы, қазір осы екі айлық практикамызды аман-есен жүзеге асырып алып, балаларымызды арғарай білімдерін дамытып, өркендетіп өсіру. Екінші жоба, бағана да айтып кеттім, отбасым бақыт мекенім жобасы. Сол жобаны осы Шығыс Қазақстан облысы бойынша жүзеге асыру. Қазіргі таңда Өскемен қаласындағы аналармен жұмыс жасалып жатса, алдағы уақытта облыс көлемінде жүзеге асырылу болып табылады. Одан кейін үшінші жобамыз жаңағы айтып өткендей Шығыс Қазақстан облысындағы туризм дамытуына аналардың қосар үлесі. Осы ауқымды үш жобаны осы биылғы жылы жүзеге асырсақ құба-құп болады. Жақсы, көп рахмет. Енді алдағы таңда еңбектеріңізде тек қана жеміс тілейміз. Бүгін енді эфирімізге арнайы шақыртумен келіп, осындай жаңағы сүбелі сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Тек қана сәттілік дегіміз келеді. Рахмет. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне келіп жетті. Жаңа Қазақстанның келесі санда жүздескенше аман сау болыңыздар.